Амансыздар ма? Тікелей эфирде Қазақстанның аптасы. Мен Жайна Асланбек. Бүгін мынадай материалдар бар. Жарты жыл бойы біз бәністе өмір сүрдік. Жұма сайын реанимацияға түсе бастады. Баланың жүрегін отыра бастады. Арбаның жақсыз жұмыс табып, оқуды бітіріп, сосын ауырмауға. Трансплантация. Пайым, түсінік, сенімге барып тірелет. Дегенмен. Бұндай заң шығатын болса, неге біз бастан сыртелдің машинадарын кіргіздік елге? Сол кезде шешілу керек еді. Я, конечно, с одной стороны понимаю. Бұндай көлік иелерін бір жағынан түсінуге де болады. Дей тұрғанмен шетел асып, көлік әкелде оларды ешкім мәжбүрлеген жоқ қой. Бұл олардың өз шешімі. Шетелдік көліктерді тіркеу мәселесі. Тараптарды тыңдасақ. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың президенттік жастар кадр резервіне өткен азаматтармен кездесуде айтқандары мемлекеттік басқарудың жаңа үлгісіне көшудің талап, міндет екенін айғақтайды. Мысалы, соңғы жылдардағы бүкіл әлем бойынша наразылық шаралары бүкіл әлемнің өзгерістерді қалайтынын анық көрсетті дегеле, адамзат 4-ші өнеркәсіптік революцияға көшті, ал мемлекеттік басқару ондаған жылдар бойы өзгермеді. Өнеркәсіптік революцияның жемісін көріп отырған елдер бар. Оның не екенін туралы білмейтіні бар. Мәселе жаңаның керектігіне, бәрінің мұқтаж екендігінде шығар. Дегенмен соңғыларына көбірек әрине. Жалпы халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын іске асыру ниеті шын. Ал кадрлық резервке енгендердің миссиясы қандай? Армангүл Тоқтамұраттың материалы. Ұжымның жаңа қызметіне сыйлаған гүлім. Индира шетелде ешқашан оқымаған, алайда ел ішінде жүріп ақ өзі ізденіп шет тілін меңгерді, көшбасшылық қабілеттерін дамытты. Президенттік жастар кадр резервіне енгеннен кейін жоғары қызметке тағайындалды. Қазір Индира Еуразия ұлттық университеті ректорының кеңесшісі. Егер бұрын тек қана интеллектуалды қабілеттер адамдарға қажет болса, IQ дейміз, қазіргі кезде эмоционалды интеллектке көштік. Одан бөлек IQ дегенге көшіп жатырмыз. Бұл адаптациялық интеллект. Үлкен адамдарда адаптациялану мүмкіндігі жас есеген сайын азая түседі. Қазірдің өзінде резервке енген 25 жас Индира секілді лауазымды қызметке ие болды. Жыл аяғына дейін тағы 100-і лайықты орындаппақ. Жалпы президент бастамасымен құрылған кадр резервіне 13 мың адам қатысқан. Тек олардың 300 ғана топ жарып, суырылып шықты. 100-ден жүйріктер мемлекет басшысымен кездесті. Құрметті президент мырза, осы сәтті пайдалана отырып, білім алып, ел көріп, жер көріп, өрісімізді кеңейтуге, осы дәрежеге жетіп, халқымыздың жарқын болашағы үшін қызмет етуге мүмкіндік берген отанымызға мыңда бір алғыс айтамын. Ринат қарапайым отбасынан шықты, Ұлыбританияда білім алды. Енді арманы Қазақстанда аймақтық қаржы орталығына айналдыру. Мінберде ұшқыр ойын білдірген жасты Қасым-Жомарт Тоқаев әзілмен қағыта отырып, арқасынан қақты. Ойларың бар екен. Сөзің шешен. Сөзіне қарағанда өсетін жігітсің. Тілектес те қаржы саласын жетік біледі. Қытайда 8 жыл оқып, оның қырсырына қанықты. Көптеген ұсыныстар да алды. Бірақ алған білімін елдің дамуына жұмсауды жөн көрді. Осыдан 2 жыл бұрын Астана халықаралық қаржы орталығында 1 миллион ақш доллары көлемінде инвестиция тарта отырып, өз компаниямның негізін қаладым. Иә, түр тұлғасы бөлек, парасат пайымы ерек, дәл осы жастарға ұлттың болашағы аманатталмақ. Заманның үні, ойы мен талабы үдесінен шығатын жастардың әлеуетін пайдалану арқылы мемлекеттік басқару жаңармақ. Резервті түзудің түпкі мақсаты да осы. Бірақ мұны ең алдымен мемлекеттің өздеріңізге деген зор сенімі деп қабылдау қажет. Кадрлық резервке өту дегеніміз жоғары лауазымды қызметке орналасу ғана емес. Бұл ұлт үшін, ел үшін, халық үшін аянбай тер төгу деген сөз. Қазір білімдінің мыңды жығар заманы. Қазақстанды заманауи жаңа технологиялар мен ақылды экономикаға негіздеп дамыту осы жас буынның қолында. Сондықтан да президент ел басқарудың жаңа моделін жаңашыл жастардан күтеді. Казахстану тоже необходима новая модель. Қазақстанға қоғамның қажеттіліктеріне сай, тиімді әділетті мемлекеттік басқарудың жаңа моделі қажет. Сонымен қатар ол ең заманауи технологияларды қолдануға негізделу керек. Осының бәрін ескере отырып, біз мемлекеттік басқару жүйесін реформалауға кірістік. Түпкі мақсатымыз адамдарға жақын болу.
Демек жас буынның қызық қуатын емес, нағыз елге қызмет қылатын кезі. Қазіргіде қиын кезеңде жастардың елге аянбай бар жан тәнімен еңбек еткені керек. Сондықтан резервке енгендер бұқараның мұң мұқтажын тыңдап, арыз арманын орындауға дайын болуы тиіс. Біздің әрбір қадамымыз бен әрбір шешіміміз азаматтарға түсінікті болу қажет. Ақпаратқа қол жеткізу туралы заңның нормалары сапалы орындалуы керек. Қоғам өкілдері биліктің іс-әрекетімен келіспеген жағдайда пікірін еркін айтуға мүмкіндігі болуы қажет. Мансап биік мәртебе емес, қолыңа билік тисе, айналаңа таныс тамырыңды жинап, командаңмен үдере көшу дегенді білдірмейді. Шегірткедей секіріп, жұмсақ креслоны жиі ауыстырудың да мәні жоқ. Өкінішке қарай, бұл қазіргі жүйеде бар құбылыс. Оған соңғы жылдар ғана мемлекеттік аппаратта болған 500-ден астам ауыс түйіс дәлел. Қызметкерлердің бір орында тұрақтамауынан жұмыстан береке кетіп, сабақтастық үзілген. Енді саннан сапаға көшу басталады. Начиная с этого года. Осы жылдан бастап мемлекеттік қызметшілердің саны біртіндеп азаяды. Босаған қаражат ең пайдалы жұмысшыларды материалдық ынталандыруға жұмсалады. 2024 жылға қарай мемлекеттік қызметкерлердің және олармен бірге ұлттық компаниялардың қызметкерлерінің санын 25%-ға қысқарту жоспарлануда. Лауазымды тұлғалар көрінбей кеткен бір бейне. Жиналыстан қолдары босамайды. Ел қамынан гөрі құлқын қамын көбірек ойлайды. Бұл біздің шенеуніктердің халық арасында қалыптасқан жағымсыз бейнесі. Осы оқылықтың орнын толтыру маңызды, деді мемлекет басшысы. Қазақстан азаматтары шенеуніктерді шешімдерді билік дәліздерінде қабылдайтын топ ретінде қарамауы керек. Шенеуніктер қолжетімді болуы қажет. Мемлекеттік қызметші халық үшін жұмыс істейді. Сондықтан олар халықтан биік емес, халықтың бөлігі деп айтудан жалықпаймын. Сондай ақ Қасым Жомарт Тоқаев елдік мүддеге қатысты әрбір істе жас буынды Абай Құнанбаевтың ғибратты ғұмыры мен мол мұрасынан үлгі өнеге алуды шақырды. Ұлы ақын ұлтының кемшілігін қатты сынаса да, тек бір ғана ойды, қазағын, халқын төрге жетелеуді мақсат тұтты. Ұлы ойшыл жастарымызды білім мен ғылым игеруге, өнер мен тіл үйренуге адал еңбек етуге шақырды. Жастарды жоғары қызметтерге тағайындау мақсат емес, елдің өркендеуіне жастардың күш-жігерін, жаңа идеялар алып келуін және жастық максимализмді пайдалану. Мемлекет басшысына осыны қадап айтты. Әлбетте, ақыл-ойы озық жастардың мансаптық сатыда өсуіне жол ашу. Сарапшылар жастар кадрлық резерві сәтті жобалардың бірі екенін, болашақта жемісін беретініне сенеді. Жаһандану заманында мына көптеген халықаралық қатынастардың жалпы ақпараттық дәуірдің былай өрістеп тұрған кезінде ең басты мәселе сол мінез. Мінез дегеннің өзінде ұлтына деген адалдық сезім, әділеттік жолмен мына мәнсәп баспалдағына көтерілу, осы мәселе қазір алға шығарылып отыр. Жаста болса, бас бола білетін азаматтарды іріктеу осымен тоқтамақ емес. Ұтқыр ойлы жастар жыл сайын таңдалып отырады. Өзіне сенетін, білім мен білігін қатар шыңдаған жастарды мемлекет тұрақты түрде қолдайды. Мүмкіндіктер кезеңінде өз әлеуетін сәтті пайдаланған индирасында жалынды жастар үшін жаңа дәуір басталды. Білім алу, тіл үйрену, қабілетіңді шыңдау, еліңе адал қызмет ету және отаныңды абайша сүйу. Осы құнды қасиеттерді бойына сіңірген саналы ұрпақ қана ұлтты жаңғыртып, мемлекетті жаңа белеске көтермек. Армангүл Тоқтамұрат, Апта. 15-ші қаңтарда ұсталды, ұсталмады деген хабарлар тарады. Бейсенбіде күдікке ілінгені туралы ұлттық қауіпсіздік комитетінің қысқа хабарламасы шықты. Ал жұма кешкісін Павлодар облысының әкімі Болат Бақауовқа қатысты қылмыстық іс қозғалып, 2 айға қамалғаны анық болды. Рустам Садуақасов есімді прокурордың комментарийін Тенгриньюс келтірген. Былтыр қыркүйекте Павлодар облысы бойынша мемлекеттік кірістер департаментінің мамандары Ақсу Трансл Логистик жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тексеріледі. Соның бір ғана құрылтайшысы бар, Бақауовтың бауыры. Кәсіпорынның 2014 жылдан 2018 жылдың соңына дейін салықтарды қалай төлегенін тексеріп жатқан естіген облыс әкімі мемлекеттік кірістер департаментінің мамандарына жағдайдан құлағдар етіп отыруды бұйырған. Прокурордың сөзіне қарағанда, жылдың соңында Бақауов салық бойынша заңсыздықтар жасаған туысқаны 200 миллион теңгеден астам салық төлейтінін, салық төлеуден қасақана қашу бойынша тергелетінін білет, сөйтіп өкілеттігін бірнеше рет асыра пайдаланып, тексеріс қорытындыларын жасырып, төлейтін салықты 3-5 миллион теңгеге дейін төмендетуді талап етеді.
Бақауов дегенде жаңа жылдың алдында қайырымдылық шарасы кезінде қалалық мәслихаттың депутаты, облыста жол жөндеумен айналысатын компаниясы бар Гнел Акопян есімді кәсіпкердің оның портретін 31 миллион теңгеге сатып алғаны ғана еске түсті. Мүгедектігі бар адамдарға жұмсалатын ақшаға кімнің портретін алғанының айырмасы бар ма? Оны музейге тапсырамын деген кәсіпкер сол кезде журналистерге. Музейге тапсыра алмайды-ау, өзінде қалдыра ма екен? Айтпақшы, портретті ауған соғысы жауынгерлері мен мүгедектерінің аймақтық қоғамы жасатқан, картина жақұт тастармен жасалған, Янтардың отаны Калининградта. Осы аптада әлемді елең еткізген саяси жаңалық Ресейден жетті. Сәрсенбіде президенті Владимир Путин федералдық жиналыста халыққа үндеу жолдап, конституцияға өзгеріс енгізуді ұсынды. Содан кейін арада бірнеше сағат өткенде ол премьер-министр Дмитрий Медведевті отставкаға жіберіп, ол үшін жаңа қызмет ойлап тапты. Қауіпсіздік кеңесі басшысының орынбасары деген. Айта кету керек, азаматтардың зейнетке шығу жасы көтерілгеннен кейін Медведевтің ел алдындағы беделі тіпті төмен түсіп кеткен. Үкіметке енді саяси мақсаты жоқ 53 жастағы Михаил Мишустин жетекшілік етеді. Ол бұрын федералдық салық қызметін басқарған. Конституцияға өзгеріс демекші, ол құрамына аймақ губернаторлары мен ірі федералдық шенеуніктер кіретін мемлекеттік кеңестің билігінде негізгі заңда нақтылау қажеттігін айтып отыр. Осыған қарап, кейбір сарапшылар Путин 2024 жылы президенттік өкілеттігі аяқталғаннан кейін аталған кеңес арқылы билігін жалғастырады деп топшылайды. Мемлекеттік кеңес бұрынғы орталық кеңес, ал қауіпсіздік кеңесі оның саяси бюросы сияқты болмақ дейді. Биыл мамандығы бойынша 20 жыл өнер көрсеткен балет артистері зейнетке шыққандарына дейін ай сайын төлемақы ала бастайды. Мәдениет туралы заңға енгізілген өзгеріске сай. Төлемақы көлемі артистің соңғы 3 жылда алған орташа айлығының 60%-ын құрайды. Бұл да жаман емес дейді балет артистері, себебі 1998 жылғы зейнетақы реформасынан кейін олар мамандық ерекшелігіне орай зейнетке ерте шығатын құқығынан айырылып қалған еді. Ал кезінде балериналар 37, балетмейстерлер 42 жасында шыққан. Жалпы әлемдік тәжірибені алып қарасақ, тек қана Қазақстан ғана балет әртістері 63 жасынан шығады екен, яғни ал қалған мемлекеттерде ертерек шығып кетеді. Жаңалық болғаны нені білдіреді? Балет әртісі 20 жылдан кейін, егер өзін жағы сахнаға шыға алмаймын, жағы келмейді, белгілі бір рөлге келмеймін десе, өзі жағы шешімін тауып, 60%-дық өзінің жалақысының үстемесін алып, басқа жұмысқа да орналасуға болады, немесе сол жағы мекемеде де қалуға болады. 60 жастағы енді былай Ромео шығып, 59 жастағы Джульетта шығып билегеннің өзі біз кәдімгі адамға епсіз болып тұрады. Дененің жыл өткен сайын ескіре береді деген сияқты. Сондықтан бұл эстетикалық нәрсенің осы проблема шешілмегенге дейін 30 жыл жұмыстап жүрген адамдар бар осы салада. Олар әлі күнге шығып жүрді. Енді Құдайға шүкір осы қаңтардың бірінен бастап төлемақы алып, үйіндегі бала шағасын өткізіп, немерелерімен қарап деген сияқты. Негізі шахтерлар мен металлургтерде аса жоғары температурада, шаң тозаңда, түрлі қышқыл, ауыр металдар мен газға тұнған, сонымен бірге инфрақызыл және басқа да сәуле құйылған, қауіпті және зиянды жағдайда жұмыс істейді. Мұның жайын еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрімен сұхбатта сұраймыз. Біржан Нұрымбетовтің зейнетке шығу жасы, сонымен бірге шетелдік және жергілікті жұмысшылар мен мамандардың жалақы айырмашылығын жою бағытында не істеліп жатқаны туралы сауалдарға жауаптары мынадай. Бірдей жұмыс істейтін шетелдік және жергілікті мамандардың айлығының айырмашылығы болмау керек дегенді президент мырза жаздың басында айтты. Осы мәселе бойынша үлкен бір ауыз толтырып айтатын бетбұрыс бола ма? Әрине. Біріншіден бұл президентіміздің айтқанын емес, біздің елімізде еңбек кодексінде нақты жазылған. Орындалып келген жоқ қой, бірақ ол жұмыста бірдей жұмысты атқарып отқан азаматтардың жалақысы бірдей болу керек. Бірақ өкінішке орай біздің жұмыс берушілер оны сақтамайды. Әсіресе мына шетелдік мамандарды тартқандарды. Сондықтан біздің министрлік бас прокуратурамен бірлесе отырып, осы жаз айларында біздің елімізде 95 ірі кәсіпорында тексерісті. 30-дан астам шетелдік жұмыс күшін тартып жатқандарды. Сөйтіп өкінішке орай 1008 еңбек және көші-қондық заңнаманы бұзушылық фактілері айқындалды. 470-ден астам мынау жалақының
айырмашылығы анықталды. Фактісі. Фактісілер анықталды. Сондықтан оған тиісті шаралар енді қолданды. Бір 100 миллионға жуық әкімшілік айыппұлдар салынды. 507 жаңа рұқсаттама қайтарылды. Және де бір сол 500-дей шетелдік маман біздің елімізден шығарылып жіберді. Бірақ енді ол сол кезде қолданған шара. Енді жүйелі шаралар қандай? Біріншіден, жаңағы кемшіліктер тек қана жалақының айырмашылығы емес. Тұрып жатқан мына тұрмыстық жағдай да төмен. Біздің мысалы ұлттық жұмысшылар бір 800 теңгенің жаңа тамақтанатын болса, шетелдіктер 2-3 мың теңгенің тамағына, егер мысалы жататын жерде сондайлар айқындалады. Оның біздің жалпы заңнаманың кемшілігі бар екен. Бізде еңбек кодексінде жалақы бірдей болу керек деп айтылған, ал енді тұрмыстық жағдайлары, жұмыс жағдайы бірдей деген талап жоқ. Сондықтан қазір бізде мәжілісте заңнама қаралып жатыр. Заң жобасы сол жерде біз жұмыс берушілерге, жұмысшыларға, шетелдік пен қазақстандықтарға бірдей жалақы мен бірдей тұрмыстық жұмыс жағдайын жасау міндеті жүктеліп, оған тиісті жауапкершілік жүктеліп отыр. Ол біріншісі. Екіншісі, бүгінгі таңға мемлекет соны қамтамасыз ететін, заңды орындауды талап ететін мемлекет анау кәсіпорынды тексере алмайды. Себебі біздің заңдарымыз солай келтірген. Мысалы, бізде бар жоғы елімізде 250 еңбек инспектор бар Қазақстан бойынша. Былай санап келетін болса, бір мекемені жоспарлы түрде 19 жылда бір тексеру мүмкін. Оның үстіне көптеген шектеулер бар. Оны барып тексеруге рұқсат беру басқасы. Сондықтан оны біз тиісті ережелерге өзгеріс енгізіп жатырмыз. Әсіресе мына шетелдік жұмыс күштерін тартып жатқан мекемелерді жыл сайын тексеріп тұру керек. Мына 4-ші санат дейді, жұмысшы мамандықтар бойынша мүлдем рұқсатты бермеуге алып барғымыз келеді. Себебі ол жерде өзімізге қарапайым жұмыс жасайтын қазақстандықтар жеткілікті. Зейнетке шығу жасына байланысты әңгімелер әлі толастаған жоқ. Мысалға, кейбір мамандықтар бар, әрине 58 жасында шыққысы келмейді, әрі қарай да жұмыс істегісі келеді. Ол енді бір жағынан адамның физиологиялық ерекшелігіне, денсаулығына да байланысты дүние. Мысалға алайық, биыл 1961 жыл туғандар шығу керек еді бұрынғы заң бойынша. Қазір енді олар тағы 2 жыл жұмыс істейді. Кейбіреулер сол шыны керек осы жылды асыға күтті. Өйткені жұмыс жағдайы ауыр. Мұғалімдердің өзі, мен мысалы педагог мәртебесіне байланысты материалдар жасағанда, бір әйел Қазақстанның оқу ісінің үздігі, мысалы сол айтады, мен үлгеріп шығып кеткеніме қуанамын. Мен өйткені 60 жасынан асқанға дейін дірілдеп қалшылдап сабақ үйрете алмаушы едім деп. Осыған байланысты сіздің пікіріңіз қандай? Мен өзім ұзақ жыл төменде өңірде істедім, осы әлеуметтік салада зейнеткерлермен 10 жылдай. Жаңа дұрыс айтасыз, біраз кісі қайта зейнетке шыққысы келмей, ары қарай жұмыс істегісі келеді, біраз кісілер ерте шыққысы да келеді. Бірақ мына зейнетақы жасына қатысты бізде саясат келесі. Жаңа айтып жатқан 61-ші жылға әйел балалар шығып жатыр деп, оны білесіздер, 18 жылдан бастап әйел балалардың зейнетке шығу жастары ұлғайды. 2027 жылы ерде әйел адамда 63 жаста шығатын болады. 98 жылдан бастап біз әрқайсымыз өзіміздің жалақымыздан аудара бастадық. Сөйтіп, мысалы 2043 жылдан кейін мемлекеттің тарапынан зейнетақы тағайындайтын адамдар шықпайды. Себебі еңбек өтілі 1998 жылға дейін ғана есептелінеді. Ол кезде ондай адамдар болмайды. Сөйтіп, мына жинақтаушы жүйе алға шығып кетеді. Басым болады. Сондықтан қазіргіні зейнет жасын төмендету дегенде, мына мемлекеттік зейнетақыны алу жасын төмендету емес, жинақтаушы зейнетақы жүйесінен ерте шығу мүмкіндіктері қарастырылған. Мысалы, мынау ауыр зиянды жұмыстарда істеп жүрген кісілерге 14-ші жылдан жұмыс берушілер қосымша 5% кәсіптік міндетті зейнетақы жарнасына аударып келеді. 5 жылдан асты. Біздің елімізде 497 мың адамға осындай жарналар аударып отыр. Олардың есеп шотында 240 миллиардтай ақша бар. Сол кісілер 50 жасында пенсияға шығуға болады жинақтаушы зейнетақы жүйесі арқылы. Екіншісі, егер де жаңағы жиналған қаражат жеткілікті болса, өзінің жаңа ұлттық банктің берілетін несі бар, өлшемшарты. Онда ер адам 55 жасында
әйел бала 51,5 жасында пенсионна зейнетақылық аннуитетті реттеуге болады. Ол зейнет жасына жетпей тұра, жаңа қаражатын сақтандыру компаниясына аударып, соның есебінен зейнетақыға шығып, зейнетақысын сол өзінің жаңа жинаған ақшасына алады. Бұның ерекшелігі жиналған қаражат жетпей қалуы мүмкін. Сіздің бүкіл өміріңіз. Егер сақтандыру компаниясына аударса, сақтандыру компаниясы өмір бақи төлейді. Ал бірақ кері айырмашылығы, егер де мынау зейнетақы қорындағы ақшадан артылып қалса, енді ертең оны қайтара алмайсың. Оны мұрагерге тиетін болса, сақтандыру компанияда мұрагерге тимейді, сақтандыру компаниясында қалады. Я сондықтан қазір егер де біз ерте шығу деген мәселені көтерсек, бәрібір де оны жинақтаушы зейнетақы жүйесінен ерте шығу тетіктерін қарастырамыз. Министр мырза, уақыт бөлгеніңізге рахмет, сәттілік. Рахмет сіздерге. Адам қайтыс болған соң автоматты түрде донор болады. Соңғы уақытта осы мәселе қайта көтеріліп жатыр. Медициналық сақтандыру жүйесі енгізілгелі бері. Жалпы тақырып күрделі. Бір жағынан трансплантацияға мұқтаж жандар аз емес, және донор болмағасын олар қайтыс болып кетеді. Екіншіден, адамдардың пайымы әртүрлі, және органды беру керек деп талап қоюға ешкімнің қақысы жоқ. Үшінші жағынан, бұл тұрғыда дәрігерлерге сенім де жоғары емес. Осыдан шығатын төртінші, трансплантация бойынша елімізде қара нарық бар. Интернетте қаптаған хабарландыру дәлел, ол туралы материалда жасадық. Ал былтыр белгілі трансплантолог ұсталып, трансұлттық қылмыстық топтың құрықталған жарияланған. Ағайында Санжар мен Әділхан сырғанақ теуіп жүр. Донор бүйрек салмағанда әрі қарай айтудың қажет жоқ. Әркім әрине өзі шешеді. Дегенмен, маған қатысы жоқ, болмайды да демеңіз. Ақерке Бектастың материалы. Венера ханымпен айтады, дайындалыңдар, қазір сағат 7-те операционныйға барамыз деп. Бірақ риск үлкен, бала шыға ма, шықпай ма операционныйдан, оны ешкім білмейді. Қос құлынының кеселіне қамыққан әсем дәрігердің дәл осы сөздерін бір емес екі рет естіді. Екі ұлының да бүйрегі жұмыс істемей қалған. Санжар мен Әділханға донор іздеп 5 жыл күтті, талай тыныш кетті. Бірақ сол бір сұр кезеңдерді қазір тек еске алып қана айтады. Өйткені папасының бүйрегі сәйкес келді, қан тобы сәйкес келді. Санжарға папасының бүйрегін салды. Үлкені үйгер алғанда кенжесіне донор іздеп сабылды. Қос бүйрегі үстен шыққан Әділханның уақыт өткен сайын ауру асқынды. Ал туысының берген бүйрегі 3 аптадан соң жұмыс істемей, дәрігерлер оны да алып тастады. Бұл уақытта қаршадай баланың жағдайы тіпті нашарлай түскен. Жарты жыл бойы біз бәністе өмір сүрдік Әділханмен. Жұма сайын реанимацияға түсе бастады, уже баланың жүрегін отыра бастады. Ай сайын бүкіл ақшамыз, жинаған малымыз бәріміз осы қаланың емханаларына кетті. Тек 5 жылдан кейін Әділханға ағза табылады. Қайтыс болған 29 жастағы азаматтың туыстары келісім беріп, дәрігерлер трансплантация жасайды. 5 сағаттық операциядан соң баланың бүйрегі жұмыс істей бастайды. Маған күліп қарайды, мама, почка ерте келді ғой, подарок. Менің туған күнім 2 күннен кейін ғой деп маған айтты. Мәз болып кетті. Бұл жерде келісетінді, не келіспейтінді білмейсің. Адам өзі баласын құртып атқанда, жоғалтып атқанда да сізге кеп балаңызды донор болсын деп сізге мынаны әңгіме айтып атқанда, ондай жасайын десе, сіз ондай дұрыс шешім қабылдау өте қиын. Ал Нұржан Өтепберген 2 жыл бұрын бауырын ауыстырды. 37 жастағы азаматқа мәйттен алынған ағзаны трансплантация жасаған. Нұржан елде донор табудың тым қиын екенін айтады. Өзі де бірнеше жыл күтті. Бұл істің байыбына бара бермейтіндердің бізге қатысы жоқ деп санайтынына қынжылады. Түсінемін да, менде мүмкін ондай жағдай болмағанда менде сонда айтуым мүмкін, донор боламын, болмаймын деген шешімді қазірден бастап белгілеп алсаңыз, көптеген жаңағы талқылаулар болып жатыр қазір Facebook желісінде, сонда көптеген негативтер өте көп. Денсаулық сақтау министрлігі мәжіліске жіберген кодексі өте шектеуге болады. Ол халыққа қарсы кодекс. Себебі көп разделдер, олар Қазақстан денсаулық сақтау системасында алып келе алмайды. Рас, жаңа денсаулық кодексі қоғамда қазір қызу талқыға түсті. Адам қайтыс болған соң автоматты түрде донор болады, органды шетелге шығару. Соңғы уақытта желіде тараған ақпарат жұртты біраз дүрліктірді. Бірақ трансплантолог Жақсылық Досқалиев бұның кодексте бұрыннан бар екенін айтады. Ал жаңа заңға қоспақ болған шетелдегі реципиенттерге деген тіркесті қайтадан алып тастаған. Алып қашпаған әңгіме мынау мәйіт жағынан болып жатыр. Заңда былай көрсетілген. Егер де адам тірі кезінде өзінің
қол қаты арқылы мен қарсымын деп жазатын болса, оған ешкім тиіспейді. Ал егер де ол адам тірі кезінде жазбаса, он туысқандары қарсылық білдірмесе, заң бойынша біз алуға құқымыз бар. Келісім презумпциясы бұрыннан бар. Заңда алуға рұқсат болғанымен туыстары мәйітті барлық органымен бірге жерлегісі келеді. Түсінік басқа. Ал жылына 100-ге жуық адам донор табылмай көз жұмады. Қазір елде донор таппай тізімде тұрғандардың саны 3000-нан асады. Бірі 5 жыл, ал енді бірі 10 жылдан бері сәйкес келетін органды күтумен өмір сүріп жатыр. Ағзадан алынған әр органның да өз уақыты бар. Мәселен, жүрек 4 сағат, ал бауыр 10 сағатқа дейін жарамды. Дәл осы уақыт ішінде сәйкес келетін адам табылып, ағзаға салынбаса, ол жарамсыз. Неғұрлым орган ерте салынса, соғұрлым орган, яғни организмде ары қарай жұмыс істеп кетеді. Статистика бойынша салған органның өмір сүру ұзақтығы 10 жыл орташа есеппен. Трансплантологтың тағы бір ұсынысы бар. Ол органды тек туған туысқа ғана беру қажет деп санайды. Бірақ қазіргі кодексте орган ауыстыру үшін туысқан болу міндет емес деп жазылған. Ол неден туындап отыр? Практика жағынан біз көріп тұрмыз. Кейбір адамдар қылмыстық жаққа бет бұрған. Трансплантацияда қара нарықтың бары жасырын емес. Соңғы рет қарашада ғана Шымкентте белгілі трансплантолог Абылай Домбай адам ағзасын заңсыз алу күдігімен ұсталған. Оған трансұлттық қылмыстық топқа қатысы бар деп айып тағылды. Ішкі істер министрлігінің соңғы мәліметінше тергеу әлі жалғасып жатыр. Өте жақын өзіңе тән адам болса, әрине, ата былай біреуге жоқ, азамды жоқ. Негізі мен жалпы өзім қарсымын ондайға. Өзім 12 мүшемді мен ешкімге бергім келмейтін соға. Келсем, біреудің аман қалуына өзің өліп бара жатып, біреудің амандығын жасап кету. Должно быть это открыто. Заң жобасын талқылау ашық жүргізілуі тиіс. Халықты шатастыруға болмайды. Бірнеше адам талқа салып, шешім қабылдайтын дүние емес. Трансплантациядағы қара нарық халық арасында жаңсақ түсініп қалыптастырды. Донор болғысы келмейтін адамдардың көптігіне ағзаны ақшаға саудалайтын ақхалаттылардың әрекеті де себеп. Неге халық дәрігерлерге сенбейді? Доказательная медицина бізге енбеген. Себебі ол денсаулық сақтау министрлігіне совершенно невыгодно. Неге біздің Қазақстанда бір науқасты қараса, бір 10 дәрігер 10 диагноз қояды. Шетелде мысалы қайда қаралса да бір диагноз, бір методика емін жазып береді. Невропатолог дәрігер Қайырғали Көнеев кодексте қателік көп деп есептейді. Мәселе ми өліміне де қатысты. Дәрігер заңдағы көшірілген критерийлер диагностикалық қателікке алып келетінін айтады. Сау адамды өл деп санайтындай болады бұл кодексте. Вообще смерть мозга қою деген ол өте қиын мәселе. Қазақстан әлі дайын емес. Неге? Себебі методический рекомендациялар жоқ әлі. Мамандар әлі дайындалмаған. Адам аяқ астынан қаза тауып, ми өлген жағдайда дәрігерлер кеңесі оның денсаулық картасын тексере алады. Тірі кезінде донорлықтан бас тартып өтініш жазбаса, ағзасын пайдалануға рұқсат бар. Сол үшін де ми өлімін дұрыс қою аса маңызды. Бірақ өмір сүруге еш мүмкіндігі жоқ адам бір емес, бірнеше жанға өмір сыйлай алады. Олар қазір ортамызда. Донор болған кісіге де және де оның ата-аналарына өте үлкен алғысым білдіремін. Ол кісілер өзінің шешімімен де маған ғана емес те көмек берген, менен басқа да бірнеше адамдар сол күні құтқарылды. Бізде Қазақстанда көбісі қорқады. Чорный рынок деп қаншама адам өз очередін күте алмай қайтыс болады. Арманым жақсы жұмыс табып, оқуды бітіріп, сосын ауырмауға. Санжар мен Әділхан секілді елде бүйрек күткен 70-ге жуық бала бар. Бірақ оларға донор әлі табыла қоймады. Табылмауы да мүмкін. 70-ге жуық бүлдіршін Әсемнің қос құлыны секілді алаңсыз балалықтың бал дәмін татуды армандамайды дейсіз бе? Тек жаңа өмірге жарық сыйлайтын адамның ізгі қадамы қажет. Ақерке Бектас, Бауыржан Жақсымбет, Апта. Міндетті медициналық сақтандыру жүйесі қолданысқа енді. Қордың басшысы Айбатыр Жұмағұловтан комментарий сұрағанбыз. Бірінші кезекте трансплантация мәселесіне орай әлеуметтік желілерде тараған сақтандыру жүйесі аясында донор боламын дегенді білдіртпей, келісімшарттың бір пункті ретінде қол қойдырып алады екен дегенді сұрадық. Берілген ақпарат шындыққа жанаспайды. Біріншіден, себебі мына міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесіне ену азамат тарапынан қандай да бір келісімшарттарға қол қою талап етпейді. Міндетті әлеуметтік сақтандыру жүйесі тарапында кезінде мынау қор тек қана медициналық ұйымдармен ғана келісімшартқа отырады.
Ал қандай да бір мәселелер болатын болса, ол тек қана заң жүзінде ғана қарастырылған. Тегін медициналық көмек тарапынан, егер өткен жылы адам басына шаққанда 56 мың теңге болатын болса, осы жылдан бастап 83 мың теңге. Жұмыскерлердің орташа айлығын алатын болсақ, шамамен бүгін 160 мың теңгенің сәл жоғары болуы мүмкін. Соның 3% орта есеппен 4,5 мың теңге орташа есеппен біз әр азаматқа жұмыскерге алып отқан жарнамыз. Сондықтан да салыстырып көріңіздер. Жарна егер әр азаматтан 5 мың теңге болатын болса, және тегін медициналық көмекті ескерер болсақ, онда орта есеппен әр азаматқа 83 мың теңгеге дейін қаражат бөлінген. Консультативті диагностикалық қызметтер дейміз, әсіресе басқа айтқанда узкий специалист дейміз, мысалы мамандардың көрсететін қызметтері. Бұрын күнде мысалы төлем ақылы түрде өтетін болса, бүгін күнде қаржыландырудың көлемін 6-7 есеге арттырып, жалпы қолжетімдігін арттырмаққа қойымыз бар. Басталып кетті осы күннен бастап. Келесі бағыт бұл реабилитациялық бағыттар. Бүгін күнге дейін бұл салаға қаржыландыру төмен болатын болса, осы жылдан бастап 9-10 есеге дейін арттырып отырмыз. Бұл дегеніміз, мысалға қандай да бір аурудан кейін, отадан кейін, мысалға операциядан кейін азаматты аяғына тұрғызу үшін міндетті түрде реабилитация өту қажет. Кейбір жағдайда болып жатады, мысалы отаны алып, үйіне барып, дұрыс күтім көрмей қайтадан түсіп жатқан жағдайлар болады. Сондықтан да осындай жағдай жеткізбес үшін міндетті түрде реабилитациялық этаптарын өту керек. Соған біз арнайы қаржы бөліп отырмыз. Жол апаттарынан адам қазасы азаймай тұр. Заң қатаңдатылды. Осы кезге дейін ішімдік ішіп рульге отырған адам 2 жылға машина айдау құқығынан айырылып 40 тәулікке қамалса, 11 қаңтардан күшіне енген әкімшілік құқық бұзушылық кодекске енгізілген өзгерістер бойынша 1 жылға сотталып, көлік жүргізу құқығынан 10 жылға айырылуы мүмкін. Сонымен бірге машина айдау құқығынан айырылған адам тыйымды керек қылмай көлікке отырып мас күйінде ұсталса, оны жүргізушілік құқығынан өмір бойына айырады. Дәл сонда жүргізуші бірінші Қарағандыда ұсталды, ал Нұр-Сұлтанда болған погоняны қазір полицейдің өзі айтып береді. Тағы бір мәселе Армения, Қырғыз және Ресейден сатып алған көліктерді тіркеу мәселесі. Тараптардың айтқан Оңғар Алпысбайұлы тыңдады. Бұл елордада 11 қаңтар күні болған оқиға. Ащы суға тойып алып қала көшелерімен жүйткіген жүргізуші бірден күдік тудырған. Жол ережелерін бірнеше рет өрескелі бұзып, бағдаршам бағанын да соғып кетті. Жол қиылысында тоқтаған сәтін пайдаланып, полиция қызметкері Мадияр Султанов терезесін сындырып кіріп, автокөлікті тоқтатты. Пайдаланып қызылға тоқтаған көлікке бар, сол терезені сындырып тоқтатуға мәжбүр болдық. Өткенде есігі жабық болды. Жүргісі келді, кілт сөндіріп тастадым. Ішінде отырып итермекші болып, есігін ашып алып, екінші жағынан шығып кеттік. Мадияр былтырда дәл осындай мас жүргізушімен біраз арпалысқан. Тоқтау бұйрығына бағынбаған соң, көлігіне жабысып алып, жүздеген метр жүріп өтті. Абырой болғанда зардап шеккен жоқ. Ереже бұзушы қолға түсті. Жалпы жаңа заң күшіне енген соң елімізде 3 күннің ішінде ішіп алып рөлге отырған 92 жүргізуші анықталды. Апаттың кесірінен бір адам көз жұмды. Көлік жүргізу құқығынан айырылған 5 адам машина айдап жүрген жерлерінен ұсталды. Мынаны есте сақтаған абзал. Заңдағы ережені сақтау жауапкершіліктен қашу үшін ғана керек емес. Біз әр рөлге отырған сайын өзіміздің қасымыздағы жолаушының және жолдағы өзге жүргіншілердің өміріне жауаптымыз. Сақ болайық. Осы аптада жүргізушілерді дүр сілкіндірген тағы бір жаңалық болды. Ішкі істер министрлігі шетелдік нөмір таққан көліктер Қазақстан жолдарымен жүрмейді деп мәлімдеме жасады. Шетелден кіргізілген көліктер 10 күннің ішінде біздің тіркеуге алынуы шарт. Асу асып Армениядан, қыр асып Қырғыз Республикасынан әкелген. Солтүстіктегі көрші Ресейден темір тұлпар тасыған отандастарымыз көліктерін қазақстандық тіркеуге қоймаған. Солардың бірі Болат Әскер. Арменияда тіркелген көлік тізгіндеп жүр. Тұлпарына қазақстандық нөмір таға алмайды. Себебі көлігі Евро 4 стандартына сай емес. Бүгінгі жаңалық тесті біраз абдырап қалғанын айтады. Мен бұл көлікті мінеп жүргеніме 1 жыл болды. Енді бұны осы жаққа әкеліп те сату қиын болды. Қайтадан Арменияға апарып та сату қиын.
бұл жерде қазір жүргізілбей жатыр. Жаңа заңдар осылай болып кетті. Бұндай заң шығатын болса неге біз бастан сырт елдің машиналарын кіргіздік елге? Сол кезде шешілу керек еді. Ескі ереже жаңа талап қойған соң тұлпарын тіркеуге қоймаған тұрғындар жиылып мәселені талқылап жатыр қазір. Пікірлерінше бұл ереже кедендік одақ кодексіне қарама-қайшы. Біз көлікті Армениядан заңды түрде сатып алдық, ол жақта өзіміздің атымызға түсірдік. Мұның барлығы кедендік одақ талаптарына сай. Одақ кодексінің 25-ші бабында кез келген тауар, соның ішінде техника да бар, мүше елдердің аумағында ешқандай кедергісіз жүре береді делінген. Ал біздің ел бұған шектеу қойып тастады. Сонда біз кедендік одақтың әубаста құрылған мақсатына қарама қайшы жұмыс істеп жатырмыз ба? Ескереже деп отырғанымыз, Ішкі істер министрлігі өкілдерінің айтуынша Қазақстанға кірген көлік 10 күн ішінде тіркеуге қойылуы керек деген талап бұрыннан бар. Тек бұған дейін заңға бағынбағандарды жауапқа тартпай ескертумен шектеліп келген. Заңда көрсетілген талаптарды мәжбүрлі түрде орындатуға жол көлігі оқиғаларының көбейіп кетуі себеп болып отыр дейді. 2019 жылы шетелдік нөмір таққан көліктер 1854 жол көлігі оқиғасына себепкер болған. Салдарынан 132 адам көз жұмды, тағы 500-ге тарт адам түрлі дене жарақатын алған. Тағы бір ескеретіні, Қырғыз, Ресей, Армения көлігі деп бөліп жарылмайды. Талап барлық елден келген көліктерге ортақ. Барлық автокөліктерге, яғни басқа мемлекеттерде тіркелген мемлекеттік органдарда, басқа мемлекеттің мемлекеттік өкілетті органдарында тіркелген автокөліктерге қатысты. Соңғы дерек бойынша елімізде шетелдік нөмір таққан 100 мыңнан астам көлік жүр. Егер ереже бұрыннан бар болса, бізге неге ерте ескертілмеді дейді көлік иелері. Бас қосқан жүргізушілер бір реттік акция жасап, көліктерін тегін заңдастырып беруді сұрайды. Халық арасындағы пікір екі ұдай. Әрекеттері заңнан әрі екенін біле тұра. Көлік кіргізгендер әу баста біздегі ережелермен санасуы керек деп санайтындар да бар. 4 миллионнан астам көлік бар Қазақстан аумағында. Сол 3 миллион 900 мың адам заңды тіркейді де көліктерін. 100 мың тен адам неге тіркемейді? Өзің айтқыш. Сонда олар артып қана 3 миллион 900 адам. Басым көпшілігі заңға бағынады. 99% бағынады да, 1% бағынбайды, одан кейін үкіметке талап қояды. Я, конечно, с одной стороны понимаю. Мұндай көлік иелерін бір жағынан түсінуге де болады. Дей тұрғанмен шетел асып, көлік әкелде оларды ешкім мәжбүрлеген жоқ қой. Бұл олардың өз шешімі, яғни өзгелерге кінәні арта салуға болмайды. Кезінде барған тәуекелдеріне жауап беретін кез келді. Түсіністік танытқанымызбен әр нәрсеге әділ қарауымыз керек. Қош, енді көлік тіркеудің талаптарына тоқталайық. Кеденнен көлік өткізгендер бірнеше түрлі төлем өтеуге мәжбүр болады. Шетелден келген көліктерге кедендік баж салығы, яғни растаможка деп аталады, соны төленеді. Ол енді бұрыннан бар дүние. Бірақ одан кейін 15 жылдың жамасынан бастап біздерге утилизациялық алым, утилизационный сбор дейді, сондай төленуі керек. Үшінші первичный регистрация, яғни алғашқы тіркеуге қою құны. Қалтаға түсетін салмақтан бөлек, техникалық қауіпсіздіктің регламенті тағы бар. Біздің елге құжаттарын толық рәсімдеу үшін автокөлік белгілі талаптарға сай болуы міндет. Жеке тұлғалар үшін Евро 4, заңды тұлғалар үшін Евро 5 стандартынан кем болмауы шарт. Мәселен, Еуроодақ елдеріне 2005, АқШ пен Кореяда 2006, Жапония мен Ресейде 2010 және Қытайда 2012 жылдан кейін жасалған көліктер Евро 4 стандартына жатқызылады. Айрықша белгілері бұл артқа орындықта кішкентай баланың орындығын ұстап тұратын белдемелер болу керек. ISOFIX. Одан кейінгі жаңа күндізгі жүретін жүру шамдары болу керек. Одан кейінгі жаңағы ABS құрылғысы көлікте орнатылуы керек. Және соңғысы қауіпсіздік жастықшалары болуы міндет. Баршамызға аян, сырттан келген көліктердің басым бөлігі бұл стандартқа сай келмейді. Министрлік өкілінің айтуынша олардың тек жалғыз жолы бар. Олардың иелері ол автокөлікті алып келген кезде ол заңнаманы бұзып алып келгенін білді ғой. Яғни ол автокөлік біздің Қазақстан Республикасында тіркелуге құқы жоқ. Яғни ол автокөлікті біздің Қазақстан Республикасынан шығару керек. Арзанға алмақтың да салмағы бар екенін енді сезініп жатырмыз. Әзірге Моңғолия, Армения, Қырғызстан, Ресей елдерінен келген темір тұлпарларды айыппұл тұрағына тоғытып жатқан жоқ. Тек қатаң ескерту жасалды. Дегенмен арқаны кеңге салмай құжаттарымызды тез арада жөндеп алғанымыз абзал.
заңға бағынбағандарды қатаң жазалау туралы үкім күннің күнінде шығып қалмасына кім кепіл? Оңғар Алпысбайұлы, Мақсат Тастембеков, Апта. Соңғы 2-3 күннен бері бірқатар аймақта қалың қар жауып, қатты боран соғып тұр. Жолдарды жабуға тура келді. Дегенмен қар құрсауында қалып қойған жолаушылар аз емес. Сондықтан құтқарушылар, жол қызметкерлері күшейтілген тәртіптегі жұмыс кестесіне көшті. Шығыс Қазақстанда да бір тәулікте 1 метрге дейін қар жауып, ат құлағы көрінбейтін боран болғаны туралы әлеуметтік желі арқылы халық бір-біріне жазып әлек. Осы өңірдегі әріптестерім Берік Көшербай мен Нұржан Қалыкеновтің репортажы. Шығыс Қазақстанда апта соңында ауа райы күрт бұзылып, қалың қар жауа бастады. Көп замай боран басталып, көлік қозғалысы қиындағандықтан облыстағы бірқатар жолдар жабылды. Ақ түтек боран тіптен күшейіп кеткен соң Көкпекті мен Жарма ауданының арасында да көлік қозғалысы тоқтатылды. Бірақ дәл осы сәтте Омбы Майғапшағай трассасының аталған бөлігіне жауапты жұмысшылар қар тазалайтын техникалары мен Байбура асуына қарай аттанды. Баруымыз керек, мүмкін біреу қалып қалды. Жол жабылғанша қағаз керек дейді, ол қағаз жөні келгенше адамдар тоқтамай жүре береді, тыңдамайды. Сондықтан қазір барып, өзіміздің границаға дейін бәрін қарап, тағайындап, қалған адамдар болса, содарға көмек көрсетіп, алып кеп шығарып, осы жерге дейін жеткізу міндеттіміз. Арасында жол тазалап береміз. 40 жылдан бері жол саласында еңбек етіп жүрген Гүлдарай Мухамадиева қар құрсауынан мыңдаған адамды құтқарған. Өйткені Байбора асуының жазда желі, қыста бораны тынбастан соғып тұрады. Көп замай алдан ақ қарға оранған жүк көліктерінің жарығы көрінді. Көлік жүргізушілері бірден жолдағы жағдай мәз емес екенін жеткізді. Жол көрінбейді. Мына жақта көрінбейді. Қар жоқ па? Қар бар. Аз-аз. Боранның қатты болғаны соншалық, Көкпекті ауылынан шыққан жол тазалайтын техникалар 60 шақырым жолды 4,5 сағатта әзер жүріп өтті. Бұл аралықта бірнеше жеңіл және жүк көлік жүргізушілеріне көмек көрсетілді. Қаһарына мінген қыз оларды да әбден әбігерге салыпты. Семейден таңертең шыққам 6-да. Ол кезде әлі боран көтерілген жоқ қой. Мына балажалар үйге кетіп барады. Содан мына Шоқбұлаққа жете бергенде басталды боран. Содан біз айтамыз, жеттік мына жерге дейін, күшейіп кетті. Содан кейін мен ауыр жүк әкеле жатырмын. Жолда тұрып қалсам басқа көліктерге кедергі жасаймын. Сондай жер кең жерге келіп тоқтап тұрмын. Қазақавтожол мекемесінің қызметкерлері түні бойы жолдың қарын тазалап, қар құрсауында қалған адамдарды құтқарды. Таңға жуық Көкпектіге қарай қайта бет алды. Жолда қалған көліктер мұндайда қар күрейтін техниканың артынан керуен болып жүріп отырады. Жалпы бұл түнде Көкпекті аймағында қалыңдығы 1 метрден асатын қар жауды. Жолаушыларға көмек көрсету үшін трассаға ауыр техниканың бірнеше түрі шығарылды. Бұл бірінші рет шығып тұрмыз. Аха, былтыр қалай болды? Былтыр үш рет шыққанбыз. Құтқарғанбыз адамдар. Көкпекті ауданындағы номер 29-шы жол пайдалану учаскесінде 30-ға жуық адам еңбек етеді. Шағын ұжым республикалық маңызы бар 161 шақырым тасжолға жауап береді. Жылда осындай боран болады. Бәрі көмектесіп жүреміз осындай. Жолда қалғанда. Қар деген 1 метр боран соғып тұр. Видіміз жоқ. Әрең келе жатырмыз. Ақ түтек боран Байбура асуында түні бойы жүрген Қазақавтожол қызметкерлерінде қар құрсауында қалып қойған жолаушыларды да әлекке салды. Олар аудан орталығына келесі күннің кешіне қарай әзер жетті. Олар болмаса вообще тұрушы едік біз. Сонда айдалада қалушы едік. Оларға рахмет. Гүлдар апайымыз аман болсын. Жұмысшылар молодец, мықты жұмыс істейді. Соларға бәріне рахмет. Иә, жол көріп өтті. Өзіміз де көмектестік оларға. Енді шығу керек қой. Апта соңында басталған қатты бораннан бұл күндері Көкпектімен қоса Барадулиха, Шеманайха және Глубокое ауданында көз ашпай қалды. Тек бір тәулікте облыс бойынша қарға батқан 150-ге жуық көлікке 200-ден астам адамға көмек көрсетілді. Құтқарушылар Семей маңында жоғалып кеткен қойшыны да аман есен тапты. Мына жолда қалған техника адамдарға жату жылы жер ұйымдастырылған, жататын жері оған қосымша тамағы беріледі. Әр кісілерге айтылып жатыр. Қай жерде қай мектеп оған қалай өтуге болатындығы. Одан басқа сыймағандар болса бізде гостиницалар бар, қонақ үйлері, үш қонақ үй, оларда да кісілер жатыр.
жалпы көңіл бөлініп тұр, назарда ұсталынып тұр бұл тұрақ. Синоптиктердің болжауынша, Шығыс Қазақстан аумағында әлі 3-4 күн бойы қар жауып, боран соғады. Сондықтан төтенше жағдайлар департаменті тұрғындарға алыс сапарға шығуды кейінге қалдыруға кеңес береді. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербай, Нұржан Қалекенов, Апта. Келесі жексенбіде жүздескенше, амандық болсын.